Басқа да ақпараттар. Оқулық жайы ең көп талқыланатын өзекті мәселе. Мәселенің бірі десек, артық айтқандық емес. Осы орайда өңірімізде жаңартылған мазмұнды пәндер бойынша оқулықтарды талдауға арналған республикалық семинар болды. Оқулық авторлары мен аймақ ұстаздары қатысқан басқосуда келер оқу жылында қолданысқа енетін 4, 6, 10-шы сыныптарға арналған оқулықтардың мазмұны мен құрылымы жан-жақты талқыланды. Елімізде оқулықтарды кезең-кезеңмен жаңартылған білім мазмұнына көшіру қолға алынғаны белгілі. Осы жаңа мазмұндағы кітаптарды оқытатын мұғалімдерге қандай талап қойылады? Бұл оқулықтардың артықшылығы неде? Жалпы жаңалығы қандай? Республикалық семинарға қатысушылар осы мәселелер төңірегінде әңгіме өрбітті. Бұл семинарда авторлар мен мұғалімдер осы оқулықтарды бірлесіп талқылап, қандай да бір ұсыныстары болса, мұғалімдердің сол оқулықты өңдеу кезінде авторлар ескереді бұл ұсыныстарды. Әрбір мемлекеттің болашағы мектебінде шыңдалады. Сондықтан білімді ұрпақтың қамын күйттеген ел педагогтары үшін бұл жиынның маңызы зор, жауапкершіліктің салмағы ауыр. Семинарда мектеп, атамұра, білім жазушы сынды баспалардан шыққан 21 оқулық педагогтар талқысына түсті. Әр оқу пәні бойынша 20 секция жұмыс істеді. 600-ге жуық сала мамандары қатысқан семинарда оқулықтың мазмұндық, орфографиялық, техникалық қателіктері жіті тексерілді. Мен өткен жылда осындай семинарға қатысқанмын. Бұны айту керек, өткен оқу жылында менің 3-ші сыныбым және 8-ші сыныбым шықты. Мұғалімдер осындай түсінік жұмыстарын жүргізуі арқасында мұғалімдер оқулықтарды жақсы қабылдап жатыр. Арқасынан ешқандай артық мәселелер көтеріліп жатқан жоқ. Ата-аналар да түсініп жатыр. Жалпы айтқанда, бұл семинар мұғалімдерге де, авторларға да біргелікті жұмыс жасауына, түсініспен жұмыс жасауына өте үлкен ықпалын тигізіп жатыр. Мен жалпы биологиядан 10-шы сынып оқулығының авторымын. Биология деген бұл жалпы біздің айналамыздағы барлық тірі табиғатты таныстыратын пәндердің бірі болғандықтан бұл жерге өте көп мұғалімдер Қызылорда облысынан қатысып, өте жақсы пікірлер айтылды. Екі күнге созылған семинар барысында жергілікті ұстаздар оқулық авторларымен тікелей тілдесіп, ұсыныс пікірлерін ортаға салды. Сегодняшний семинар, проводимый в городе Кызылорде. Бүгінгі Қызылорда қаласындағы семинар автор мен ұстаз арасындағы байланысты нығайтты. Семинар барысында бізді қызықтырған барлық сауалдарға жауап алдық. Кітап талқылау кезінде дебат ұйымдастырып, авторларымыздан керемет тәжірибе жинақтадық. Барлық ұстаздармен топ бойынша бөлініп жұмыс атқардық. Әрбір ескерту мен ұсыныстар оқулықтарды өңдеу кезінде ескерілетін болады, дейді авторлар. Жалпы жаңа мазмұндағы пәндер бойынша оқулықтарды талдау республиканың әр өңірінде қарашаның 20-сына дейін жалғасады. Аида Мұхтар, Бүгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.